Казахстан темир жолы ұлттық компаниясы кешкі сағат 7-ден баста фискалды электрондық билеттер жобасын енгізді. Енді жолаушылар кезгелген компьютер арқылы үйде отырып электрондық билеттерді сатып алады. Сөйтіп кассаға бармай-ақ бірден пойызға отыруға мүмкіндік бар. Ал жолсеріктер жолаушыларды мобильді терминал арқылы тіркейтін болады. Электронды билет бұған дейінде болған, бірақ бүгінгі қанат қақты жобаның басты айырмашылығы фискалды екендігінде. Демек ол фискалды шек, әрі жол жүру құжаты болып есептеледі. Онда пойыздың барлық мәліметтері, бағдары, сондай-ақ вагон нөмірі мен орны көрсетіледі. Алайда жолаушы пойызға отырар алдында фискалды билетті немесе жеке куәлігін көрсетуге міндетті. Бұл пилотты жобамыз алдымен 5 аймақта, яғни 5 қалада енгізіледі. Олар Алматы, Атырау, Ақтөбе, Орал, Астана қалалары, және 4 маршрут бойынша. Олар Алматы, Астана 1-2 поезд, Орал, Астана 57-58 поездар, Атырау, Алматы 77-78 поездар, және де Ақтөбе, Астана 87-88 поездарда енгізіледі. Жаңа технология электрондық билеттің соңғы үлгісі. Бұл жол құжаттарынан бас тартып, жолаушыға барынша қолайлы жағдай туғызатын болады. Бір жағынан вокзал жағалаған алыпсатарлардың аяғы тұсалмақ. Проводнику обязательно, то есть надо будет нажать просто на кнопку посадка. Сонымен қатар теміржол кассаларында сатылатын дәстүрлі билеттердің пішіндер өзгермек. Оның пішіні термоқағазға басылып, оқуға оңай етілмекші. Бұл билетті басу шығындарын төмендететін көрінеді. Үмбет Әлім Емеш, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.